Айтпайтын сөздің дұрысын, Құдай-ау бетің құрысын. Рухани жаңғырып келіпті, осы екен сенің жұмысың. Балдызға тисе бермеңіз, жиендерде болар ырысым. Айда әпкеме бұйырсын, қалуы емес жұмысы. Қошқармын дейді өзінше, ой айтып маған дуалы. Қошқарды қоссаң қораға, қозыларың көбейет дейді. Сөзінің шықса жуаны, мен білетін бөрі бай. Осы айтысты ағайын жыл он екі ай қуады. Үйінің бетін көрместен, үйде қалған әпкеміз үй жинап кірін жуады. Сен қаңғырып жүргенде, сен жаңғырып жүргенде, жүрген жерің Қызылорда, Шымкент, Тараз жуалы. Қаңғы бас мынау жездемнің, бала туғызам дегені, қай айтқан сөзі дуалы. Қаңғы бас сендей ағыннан, қай оңған бала туады. Ел жайлы енді айтайын, жырымды арнап өрнекпен. Халипапаның биылғы жүз жылдығы құт болсын, еліне осы кеп жеткен. Алда берген атаның ошағының отын өшірмей, анада болса ерлеткен. Апамыздың қашанда әрбірісін осында бүкіл елі үлгеткен. 37 бірдей қыздарды қара жұмыспен тәрбиелеп, сол жылдары ерлеткен. Елі үшін анамыз аянбай елге тер төккен. Ал ұрпақтары бүгінгі еск алып жатса анасын, көңіліміз болды гүл көктем. Тойыңыз тойға ұласып, халипа аты қырасып, анамызға бізде бүгін бас иіп келдік құрметпен. Бұл бөкеңнің айтайын, тағы бір сырын ағайын. Үндемей жүріп, бізге айтпай қажыға барып келіп еді, оны да еске салайын. Пайғамбар жасын көрген соң, иманды ма деп ем маңайын. Намаз оқитын шағында, деп тұр ғой бүгін балдызға, өзінше қауға салайын. Силауың қайда ау бөке, иманың қайда ау бөке, үйтіп барған жездеке қажылығыңа болайын. Еркелетсем жездемді, ақ бөрі екен бөрі екен. Өзбекстаннан келген соң, қонақтың орны төр екен. Қошқар десем қой дейді, бізге құшақ жайса кер, пейілі жүді кең екен. Той іздеп келген жан десем, қой іздеп келген бәлекен. Монша болды, маған қарай сілтемесі сонша болды. Ал қайбір бала туады деп айтып қалдың, жауаптарым құлағыңа қонса болды. Ей, ол баланың мінезінде шатағым жоқ, түрі оның мына мендей болса болды ау. Екпіндіні күлдірдім ғой әзілменен, қандай жақсы балды жезе әзіл деген. Ал ендеше
кеше мына елдің алдында да. Мен дағы бір жауап берем әзілменен. Қаржылықты айтып кеттің бір сөзінде. Ештеңе бір шықпайтындай қазір менен. Оу, қаржы міндеп ұялып бір айтпай қойсам. Қайда қалады кезделік бір парыз деген. Құранда да бұны теріс айтпайды ғой. Екі жақсы қосылу бір парыз деген. Өй, керек десек ауырып қалған адамдар да жазылып бір кету үшін дәріз деген. Өй, ауым жазым жылы гараж табылғанда машинаңды кіргізу дәбіз деген. Ей, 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 ей. Бір-бір қайырайық. Рахмет, ақын. Бір-бір қайырайық болды. Әндемей күліп отырсам, ау жездеке ойын көп. Туғызатын балаңның түрі болды ма уайым тек. Қайбір бала туат деп, айтысты бөкен қуат деп, елге жаңа мен айттым. Мәлім онсыз да жайың тек, түрі қапқара қаңғы бас, голубой туар жайым жоқ. Кездескенде жездеке назданасың, өзгермейді балдызға көз қарасың. Екпінді де голубой атың қалды, неменеңе жетісіп мәз боласың. Бөрі байымай, бөрі байымай, тек тойларда өзіңмен жолы қайынай. Екпінделім ай, екпінделім ай, той мен етсін әрбір атқан тек күндерің ай. Бөрі байымай, бөрі байымай, әпшемізге бұйырсын боры байың ай. Дава жоқ бұған. Қалипадай мұна тұрған алыптының, жүз жасында тойлап жатыр халық бүгін. Ғалымдайың әкіміңе рахмет. Бір аунаттау әруағымай әруақтардың жарықтығым. Оу, алтылаштың басын қосып той істеуің. Бұл да болса ғалым әкім халықтығын. Алғы ғана той көріп бір жүріңдерші, бөрілерде сездірмеген арықтығын. Ей, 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 мұрандай бір балдыздардың өнері көп. Жездесіне арнаған бір өлеңі көп. Бұл жезде де мәз емес қой байқадыңдар. Жезде балдызына айтатын бір өлеңі көп. Ей, тағы бір кездескенше аман болғын. Көнбейтінің айтатын бір себебі көп. Ей, әпшенгеше айтқан еді алдапты ғой. Сұрай берсең ақыры бір береді деп. Ей, ей, ей. Отыр. Ау, осы жерден қоя қойса қалай болады? Айтсын ба, қайтсын ба десеңші. Мұны аға, екінші бөлім бұл жерде. Бар жақсы сөзіңді бұл елге. Жиған бопсың Бөрібай. Бар жаныңды балдызға қиған бопсың Бөрібай. Бірақ мұн елді сыйлаудан қапсың Бөрібай. Берсе де әпкең, бермесе де бір сұрайым дейді ағайын. Арманың
балаңды балдызға қиған бопсың ғой Бөрібай, өтірікті судай сапырған сиған бопсың ғой Бөрібай. Аудан әкімі ғалым деп ісін, жақсы ісін біз байқайық. Ғалекен кетіп қалса да алғысты сырттан айтайық. Ал екпінді ауыл әкімі Қайрат ағаға мың алғыс, бір шапалақ қағайық. Осы елдің қашанда жақсылығын айтайық, Қайрат берген күрішті арқалап енді қайтайық. Бәрекелді, рахмет.